Достар, қалдарың қалай? Сендермен жаңа маусымда қайта қауышқанына қуаныштымын. Айтпақшы достар, ертең халықаралық аналар мерекесі ғой. Аналарыңды, әжелеріңді, әпкелеріңді құттықтауды ұмытпаңдар, жарай ма? Осы сәтті пайдаланып, мен де барша аналарды, әжелерді, әпкелерді шын жүректен мерекесімен құттықтаймын. Ал бүгін мен сендерді тігіншінің жұмысымен таныстырамын. Ендеше не тұрыс, кеттік. Сәлеметсіз бе? Сәлеметсің бе, қызым? Мен мүмкіндік хабарының жүргізушісі Нұраймын. Мынау сізге халықаралық аналар мерекесімен шын жүректен құттықтаймын. Рахмет, қызым. Бүгін достарымды сіздің мамандығыңызбен таныстырсам деп едім. Рұқсат па? Рұқсат. Жоғары шық. Клара Байзаққызы, 45 жылдық тәжірибесі бар тігінші. Балалар мен ересектерге арналған сәнді киімдерді кез келген түрін тігеді. Кейіпкеріміздің жас буынға айтар тілегі еңбектің наны тәтті, ізденуден ешқашан жалықпаңдар дейді. Тігінші болуды бала кезіңізден армандадыңыз ба? Иә, қызым. Бала кезімнен тігіп, анамнан үйрендім. Мектеп бітіргеннен кейін осы мамандық бойынша ары қарай үлкен оқу орындарын бітірдім. Сөйтіп, осы кезге дейін осы мамандықпен еңбек істеп жүрмін. Халыққа керек барлық нәрсені тігемін. Түсінікті. Бір киімді тігу үшін қанша уақытыңыз кетеді? Бір киімді тігу үшін әр қалай. Киімнің өзінің жаңағы қиындығы бар, тез тігілетін киімдер бар. Егер жаңағы жеңіл алжапқыш тігетін болсақ, ол бір сағатта тігіп болуға болады. Ал егер кеудеше болмаса, жаңағы сән үлкен тойларға келетін киімдер болса, оған 1,5 күн, 1 күн уақыт керек. Сондай қиыншылығы бар жұмыстар да болады. Апай, ертеңгі мерекеге арнап, анама ерекше сыйлық жасасам деп едім. Маған көмектесесіз бе? Жақсы. Аналар күніне арнап, ерекше сыйлық енді аналар әрқашанда асханада көп жүреді ғой. Соған арнап, алжапқыш тігіп сыйлағысақ, өте әдемі болады. Алақай, менің сыйлығым бәрінен де ерекше болатын болды. Ал, Нұрай, мына осы анаңа жасайтын сыйлықты қалай тігудің жұмысын мен көрсетейін. Алдыменен мінеке алдыңғы жағының жаңа алжапқыстың несін қиып алдық. Онан кейін белдігі салынады. Ол үшін алжапқыстың 2 жағын алдыменен көмкереміз. Одан кейін төменгі жағын көмкереміз. Нұрай, сен маған көмектесші. Мына жерді бұлай ұстап жібер. Сонда таза шығады. Машинаны жүргіземіз бе? Қосып? Иә. Өзімізге қажетті түс пен матаның өлшемін алған соң, мата шеті сетінеп кетпес үшін тепшеу әдісі арқылы тігіп аламыз. Бұл ең көп қолданылатын тігіс түрі. Жалпы алғанда, қазіргі уақытта 20-ға жуық тігіс түрлері бар екен. Балалар, тігін тігіп жатқанда абай болыңдар, жарай ма? Себебі инемен байқаусыда саусақтарыңды жарақаттап алуларың мүмкін. Тігіншілердің пайдаланатын негізгі заттарына жіп, ине, қайшы, және түрлі түсті маталар мен тігін машинасы жатады. Апай, киім тігетін кезде матаны қалай таңдап аласыздар? Енді киім әр түрлі ғой. Сән киімдер бар, күнделікті киілетін киімдер бар. Сондықтан жаңағы сән киімдерге ол енді сондай бір әдемі, ерекше көрінетін маталардан тігіледі. Балдарға болсын, қыздарға болсын, кішігірім қыз келіншектерге болсын, әр түрлі қып. Түсінікті. Үйде киетін киімдерге көбіне сол жаңағы мақтадан жасалған, денеге ыңғайлы, сондай жұмсақ, жақсы болатын маталарды аламыз. Түсінікті. Апай, тігінші бұл үшін адамның бойында қандай қасиеттер болған жөн? Нұрайс, бұл тігін мамандығын игеру үшін адамның бойында өте сондай сабырлық, туа біткеннен бұл мамандыққа қабілеттілік болу керек. Кішкентай кезімнен бастап, бұған сондай бір үйренушілік, бір жағынан жаңағы қызығушылық болу керек. Кейін өсе келе бұл мамандықтың жақсы іскер болып шығу үшін оқып, арғарай дамытасын. Мен осы мамандықта қазір мінеке 60-қа келдім. 45 жылдан бері осы мамандықта жұмыс істеп келе жатырмын. Түсінікті. Балалар, сендер білесіңдер ме? Тігінші мамандығы біздің заманымызға дейін 5000 жылдықта ежелгі үнді елінде пайда болған екен. Апай, арғарай не істейміз? Мына мамаңа, анаңа сыйлықтың мінеке белдігін орнатамыз. Мінеке алға шапқыштың мына бөлігін бітірдік. Енді Нұрай, мінеке мына жерді былай ұстап тұр, мына яғын былай ұстаймыз. Сонда сұлу боп шығады мінеке біздің ал жапқышымыз. Апай, мынау сонда белдігі ғой, ә? Белдігі бұл анаң асылайтын ал жапқыштың белдігі. Апай, сіздің шәкірттеріңіз бар ма? Шәкірттерім бар. Осы Астанада 4 шәкіртім жұмыс істейді. Басқа қалаларда үйреткен шәкірттерім бар. Апай, дүкеннен киім сатып алмайтын шығарсыз, иә? Дүкеннен көбіне мына сәнді көйлектерді жаңағы қонаққа, болмаса бір той доманға баратын сәнді көйлектерді көбіне өзіме мен өзім тігіп аламын. Жейделерді, онан кейін жаңағы шалбарларды. Ал енді сатып алатында киімдер бар ғой, бірақ көбінесе сырт киім болсын, не болсын, бәрін өзім тігіп алам. Балдарыма да тігіп беремін. Қандай керемет! Достар, бәлкім мен де тігінші болайын ба? Әдемі киімдерді өзім тігіп аламын. Айтпақшы, апай, менің әпкем де тігінші. Осы тігіншілер матаның сапасын бір көргеннен-ақ біледі дейді. Сол рас па? Иә, Нұрай. Жақсы тігіншілер матаны көргеннен бірден біледі. Бұл мата не жасауға болады, қандай киім тігуге болады. Оны қолмен ұстап, сол жаңағы матаның қандай сапасын бәрін сол көріп тұрып аңғарады. Нұрай, қарашы мінеке, біз анаңа деген 8-ші наурызға дайындаған сыйлығымыз алжапқышты бітіріп қалды. Саған қалай, ұнап жатыр ма? Я өте әдемі екен, анам да қуанып қалатын болды ғой. Мынау біздің мамаңа деген сыйлығымыз дайын болды. Осы сыйлық әдемі боп көріну үшін біз бұны үтіктеп, мынаның сондай сұлу не жасайық. Кел, Нұрай, қыртысын жазу үшін үтікпенен, мінеке, ыстық үтікпенен басып шығамыз. Сонда сыйлығың мамаңа деген өте әдемі боп көрінеді. Ал жапқыштың мынау қалтасы, соны екеулеп, әдемілеп салсақ, мінеке алдыменен мынаны жүргізіп алайық, сосын орнатамыз қалтаны. Апай, осындай аз уақыттың ішінде осындай әдемі дүниені жасап шығарғанымызға қатты қуаныштымын. Өзім үйде де осындай дүниені жасай берсем болады екен ғой? Иә, Нұрай. Ой, өте жақсы. Алжапқышқа қол қосып, анаңа бүгінгі біздің мына тігін салонындағы сондай жақсы тігілген сыйлыққа мынаны қосып, мамаңа сыйлық етесің мінекей. Апай, қандай әдемі, сізге көп рахмет. Шынымды айтсам, мен бұндайды күтпеп едім. Әрі анам да қуанып қалатын болды. Менің де болашақта тігінші болғым келіп кетті ғой. Сізге тағы да көп рахмет. Сау болыңыз. Сау болыңыз, Рай. Іске сәт сізге. Рахмет, сау болыңыз. Достар, әзірге осы сендерге айтарым, бүгінгі көрсетілген мүмкіндікті пайдаланып, болашақ мамандықтарыңа таңдау жасаңдар. Келесі кездескенше, сау болыңдар!